Быйылдан бастап елімізде Наурыз мерекесі жаңа форматта тойланады. Бұдан былай жыл сайын Наурыздың 14 мен 23 аралығында Наурызнама 10 күндігі белгіленді. Осыған байланысты өңірде ұлыстың ұлы күнін мерекелеуге орай 200-ден астам түрлі форматтағы іс-шара ұйымдастырылады. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар алаңында айтылды. Наурызнамаға сай бүгін қайырымдылық күні. Петропавлда осы мерекеге орай тұрғындар назарына облыстық қуыршақ театрында «Песню бой», «Моя домбыра», ал Сәбит Мұқанов атындағы қазақ сазды драма театрында «Саран қайырымдылық» спектакльдері ұсынылды. 16-шы Наурыз мәдениет және ұлттық салт-дәстүр күні. Жоспарға сай басты алаңда театр актерлары ұлттық салт-дәстүрді көрсететін болады. Сондай-ақ Абылай хан резиденциясында Наурыз мейрамы ұлттық дәстүрлердің қайнар қазынасы атты театрландырылған іс-шара өтеді. 18-ші Наурыз ұлттық киім күні. Қазақтың ұлттық киімдерін насихаттауға арналған түрлі іс-шараларды өткізу ұсынылып отыр. Сонымен қатар достық мол ойын-сауық орталығында ұлттық стильдегі киім мен әшекейлердің көрме жәрмеңкесі өтуі жоспарланған. 14-ші Наурыз жаңару күніне орай өтетін Ақан сері атындағы Солтүстік Қазақстан облыстық филармониясының 8 сері қазақ халық аспаптар оркестрінің концерті және де өңірімізге белгілі танымал суретші Вячеслав Смирновтың туған өлке суретшінің көзімен атты картиналар көрмесі өтеді. Наурызнамаға сай 20-шы Наурыз ұлттық спорт күні. Бұл күні облыстың барлық аймақтарында және Петропавлдың түрлі алаңдарында ұлттық спорттан түрлі жарыстар, асық ату, тоғызқұмалақ, садақ ату және тағы басқа жарыстар ұйымдастырылады. Ал 21-ші Наурыз ынтымақ күні. Мерекенің басты сәттерінің бірі Ботай ұлы дала мәдениеті көрмесі болмақ. Суретшілердің картиналарында тек солтүстік өңірдің ғана емес, бүкіл Қазақстанның мәдени брендіне айналған Ботай қонысы археологиялық ескерткіші ұсынылады. 22-ші Наурыз жыл басы. Бұл күні облыс орталығы мен барлық аудандарында мәдени спорттық іс-шаралар өткізіліп, стильді этноауылдар мен түрлі жәрмеңкелер ұйымдастырылады. Ал Наурызнаманың қорытынды күні жаңа жылды қарсы алудың символы ретінде 23-ші Наурыз тазару күні деп жарияланды. Өздеріңізге белгілі, бұл күні Қазақстанның барлық аймақтарында жалпы ұлттық экологиялық акция өтеді. Ұлыстың ұлы күніне орай 17-ші Наурыз күні Петропавлда ұлы күні ұлыстың басы болсын ырыстың атты республикалық ақындар айтысы өтеді. Еліміздің түпкір-түпкірінен келген отауызды орақ тілді суырып салма өнерінің 14 шебері келі Қызылжарда бас қосады. Солтүстік өңірде республикалық айтыс осымен 7-ші рет ұйымдастырылып отыр. Оған еліміздің 11 облысынан келген айтыскерлер қатысады. Ақындардың тізіміне келетін болсақ, бізде Солтүстік Қазақстан облысында әр жыл ақындар айтысы өткенде бір ең мықты ақындарды халыққа көрсетуге тырысамыз. Биыл да сол межеден шығып отырмыз. Мына қазақ айтыс өнерінің үлкен айтулы ақындарының бірі, ол өткен жылғы 2023 жылғы алтын домбыраның иегері, қыз бен жігіт айтысының қас шебері Мақсат Аханов келеді. Сонымен бірге өткен 2023 жылғы ақындар айтысындағы ақтаңгер ақын атағын жеңіп алған Алаштың аяулы ақыны Мейірбек Сұлтанхан келеді. Сонымен бірге биыл біздің қазақ айтыс өнерінде қарагөз қарындастарымыздың ішінде, жастардың ішінде жалындап шығып жүрген Айым Асылбекқызы, Ақбота Манарбекова сынды айтулы ақын қарындастарымыз келеді. Айтыста Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Аманжол Әлтай жүргізеді. Жалпы 7 жұп болады. Мықты деген 3 жұп қана финалға шығады. Айта кетейік, республикалық айтыс 17-ші Наурыз күні сағат 11:00-де Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрының жаңа ғимаратында өтеді. Жансая Қайыпова, Анатолий Белнок, жаңалықтар қызметі.